Не көрсетейін деп ем? Қазір көрсетем. Шыда. Жаным, но сол баяғы емес пе? Дәл өзі. Бұл біздің үйіміз. Азамат, сен алмай тұрмын. Мұны қалай сатып алдың? Кейбір заттарым саттым, қарызға ақша алдым, әйтеуір сатып алдым. Бұл үй саған ұнаған жоқ па еді? Қатты ұнады. Бұл үйде не? Біреу бар ма? Риэлтор ма? Не дейсің? Ешкім жоқ бұл жерде. Кілт менде, жүр ішке кел. Өзіме елестеген шығар. Жалдалмалы бір бөлмелі квартираға қарағанда, бұл үй ханның сарайындай көрінеді екен, е? Оның рас. Салтанаттың да жеке бөлмесі болады. Не? Нау не? Нау не? Асия? Жоқ! Жоқ! Не болды саған? Мына жердің бәрі қан ғой. Сонша маған өліп, не оқу отырсын? Жай бір оқып шыған дедім. Оу. Криминалистика негіздерді. Жаман емес, сені мақтаса да болады екен. Айтпақшы бол сенің, алдай солай салатын психология жайында кітаптарын емес, бұл нағыз криминалистикадан опыт беретін кітап. Сенің қанша жерден опытың болса да, қателесетін кезерің болады ол, кейбір кезер. Сен сонда не мына кітапты оқып алып, менен асып түсім деп ойлайсың ба? Онда мен де сенің ана психология жайында кітаптарыңды парақтай салып, психолог болмаймын ба? Ода тұрған қиын несі бар? Клиент келді. Жаңа іс бастайтын сияқтымыз ғой. Онда дәл осы істе өзіңнің қандай мықты детектив екеніңді көрсетші. Көрсетем. Детский сад бар ғой. Иәсе, сізді не мазалап жүр? Қалай айтсам екен, мен соңғы кездері баяғы бір денелерді басқа бір адамдарды көре бастадым. Олар уақыттардан қорқып жүрсіз ба? Мұның бәрі жаңа үйге көшіп келген кезімізден басталды. Үйдің табалдырығынан аттай салысымен ол үйде қорқынышты бірдеңе барын сездім. Әр уақыттар көзіңізге қалай көрінеді? Негізінен сол үйдегі бір затқа қолым тиіп кеткен кезде. Асия аруақтарды көрген кезде өзін трансқа кіріп кеткендей сезінетінін айтып берді. Ол осындай күйде бұрын сол үйде тұрған адамдарды көреді екен.
бір әйелді көбірек көремін. Ол менің жол бастаушым сияқты. Үйдегі әруақтардың ішіндегі жас үлкені сол ғой деймін. Бір екі рет шамамен 7 жасар ол баланы көрдім. Сосын бір ер адамды көрдім. Бірақ олардың маған не айтқысы кеп жүрген түсінбедім. Неге олар дәл мені таңдап алған? Асия, суға қараңыз. Ол үйде шынымен де бұрын бірдеңе болған. Біз оны не екенін түсінгенімізше, сіз оны көре беретін боласыз. Әсияның үйін көріп кетуге келеді. Оны Закираның клиентінің күйеуі Азамат күтіп алады. Үйлерінде болып жатқан жайт оған да бір түрлі көрініп жүр екен. Ең алдымен үйді желдетіп шығу керек. Бұл жаңа емес қой, вентиляциясында плесень бар. Одан адам көзіне галлюцинация көріну мүмкін. Галлюцинация? Неге ол әйелінің көзіне ғана көрінеді? Мен онда еш нәрсе көрген жоқ. Шын айту керек, бұл үйді жүру аздап қорқыныш тудырады. Жарайды, оны анықтармыз. Обычно біздің үйдегі Шерлок Холмс экспертизамен айналысады. Бірақ ол менің де қолымнан келеді. Қазір бір минут. Алло? Рустамчик? Сәлем. Сен әлгі лабораторияда жұмыс істейсің бе? Я бірден тексертуім керек. Кофе дейсің бе? Әрине қуана-қуана. Жарайды, кездескенше. Үйді толықтай тексеріп шықсаңыз да өзіңіз білесіз. Бірақ қайталап айтамын. Қызымыз екеуміздің көзімізге еш нәрсе көрінген емес. Түсініксіз жағдай. Біз бұл үйді сатып алмай тұрған кезде де осындай жағдайлар болған. Азаматтың айтуынша, олар өздеріне лайықты үй іздей бастаған кезде бірдеңені сезген. Әсияны әлде бір күш сол үйге шақырғандай болған. Арғы көшедегі үйді көрейікші. Неге жаным? Бұл районды әлі қарап болған жоқпыз ғой. Пожалуйста, жүрші көрейік. Жарайды. Азамат, біз осы үйде тұруымыз керек. Алтын мау, бұл жердегі үйлер қымбат қой. Әне арғы жақта көл бар. Бұл үйге біздің шамамыз жетпейді. Жоқ, сен түсінбей тұрсың. Бұл біздің үйіміз. Мен оны сезіп тұрмын. Біздің үйіміз болса, бір амалы табармыз. Әрине табасың. Аха, менің екі бүйрегім бар ғой. Қорықпа. Біреуін сатармыз да. Бір қызығы Асияның түйсік алдамапты. Мен қақпасында жазулы тұрған номерге хабарластым. Сөйтсем, бағасы біз ойлағаннан да арзан боп шықты. Мен ол кезде арзан бағаға үй алдық деп қатты қуанып кеттім. Айдын қорқынышты аруақтар жайында сұрастыру үшін Асияға жолығады. Сөйтсе, ерлі зайыптылар Асияның өткен өмірді шынымен көретініне сенеді екен. Оған себеп те болыпты. Ал сіз қашаннан бері әр уақытты көре бастадыңыз? Осы үйге көшіп келген кезден бастап. Бірақ мен жай ғана елес көріп жүрген жоқпын. Оған менің де Азаматтың да көз жетті. Қалай сонда?
Мен тек әруақтарды ғана көрмеймін. Үйдің үшін, бұрынғы кезде қандай болғанын, сақ түйекке дейін көрем. Әсия сол үйге кіре салысымен, өзі білуі мүмкін емес нәрселерді айта бастайды. Қызымыздың бөлмесі қан жақта болсын? Жоқ, ол на жақта болу керек. Неге? Білмеймін, бұрын балалар бөлмесі осы жақта болғанын сезіп тұрмын. Ақша болған кезде мына жаққа ремонт жасаймыз. Әзірге бәрін осы күйінде қалдырамыз. Мына шкафта тұра берсін. Бұл шкафта тайник болады. Балалар тайникті жақсы көреді ғой. Қорқпа, бізді ешкім таба алмайды. Қайда жасырынғаныңды білем. Шық кәне. Мен қазір келемін. Тыныш отыра тұр. Шаным, саған не болды? Нанның ішінде жұмсақ қоян ойыншық болу керек. Мұны қайдан білдің? Бұл үйдегі басқа аруақтар да көзіме көріне береді. Бірақ мен бұл семья туралы бәрін білем. Әйел екінші баласына ек қабат болған. Бірақ іші әлі білінбейді. Оның шамамен біздің азаматтай күйеу болған. Олар бізге өте ұқсайды. Бірақ біздің қызымыз бар, ал олардың ұлы болған. Сіз ол үйде бұрын бір қылмыс болған депсіз? Адам өлген. Мен бойымда үнемі қорқынышты сезім билеп жүреді. Сосын қан көрем, ылғи көрем. Неге екенін түсіндіре алмаймын. Кинода болып жатқан жағдай сияқты. Мен бірден айтайын, ондай заттарға аса сене бермеймін. Мүмкін сіз жаңалықтардан көрген шығарсыз. Сосын көзіңізге сүйтіп көрініп жүрген болар. Не ойларымды да білмеймін. Түсінікті. Ал сізде сол үйдің бұрынғы қожайындарының телефоны бар ма? Біз сделканы риэлтормен жасадық. Бірақ бұрынғы хозяинның номері договорда болған қазір. Сізге почтаңызға жібердім. А, рахмет. Енді шынмен сондай бірдеңе болған болса, ол кісілер білу керек шығар. Мүмкін. Салтанат қызым, кеттік еге. Сау болыңыз. Күйім бұл үйді сатып алғанына өте қатты өкінді. Бірақ ол адамдар, әлгі әйел мен баласы, қылмыскерді мен арқылы жазалағысы келсе ше, оларға менен басқа көмектесетін ешкім жоқ шығар. Нұрай жергілікті тұрғындардан бұл үйде не болғанын сұрастырып көрмек болады. Алғашқы кездескен балықшының әңгімесі бұл оқиғаны одан сайын жұмбақ қыла түседі. Сәлеметсіз бе, аға? Иә. Сіз осы жердікісіз бе? Иә, 40 жылдан бері осында тұрам. Осы маңнан ұялайын деп пенің? Иә, оны қайдан білдіңіз? Кәсіби интуициям айтты. Сен де қыз менімен бірге кофе ішсе бәрін айтып берерім. Менің есім Темірлан. Менің есімім Нұрай. Осы жақын маңнан, жоғары жақтан хабарландыру көрген едім, үй сатылады деген. Мінекеңіз. Рахмет. Ол өтіп кетті ғой.
үлгермегенің жақсы болды. Неге ол ұйымаған қаттына бет? Өйткені ол 20 жылдан бері қаңырап бос тұр. Ремонт жасадам десең, жер алып, үй солғаннан да шығыны көп. Сынықты, неге ол үйде 20 жылдан бері ешкім тұрмаған? Ол үйде бір жас семья тұрған. Әйелі жоғалып кетті, күйеуі мен баласы ұзақ тұрмады, олар да жоқ болып кетті. Түсінікті, олардың фамилиясын немесе аттарын білесіз бе? Мен учаскеге болып тұрған кезде ауылдың аты жөнін толық білетін. Дәл қазір білмеймін, қызым, ренжіме. Сіз учаскеге болып жұмыс істедіңіз бе? Ол үйде адам өлді деген рас па? Біздің ауылда тышқан өлді деген болмаса, біздің ауыл тып-тыныш, криминал болған емес. Қорықпа, қызым, жүре бер. Жарай, аға, кофеңізге рахмет. Мен онда басқа үй іздейін. Оқасы жоқ, кездескенше. Аха, сау болыңыз. Мен ана үйдің бұрынғы қожайынын таптым. Садықов деген біреу екен. Менімен сөйлескісі келмеді аса. Міне, сол кезде салған объявлениесі. Е, мен үй сату жөнінен спец емеспін. Бірақ мына үй үшін менде тым арзан екен. 20 жыл өткен соң қожайыны ол үйді неге арзанға сатқысы келген? Садықов. Садықов. Мам, сізге ноутбук телефонның қажет жоқ шығар, өз интернетіңіз бар. Бізге керек адам Садықов емес. Бірақ сен оны менен тағы да кездесесің. Сделка жасаған нотаристі тауып, онымен сөйлес. Өз адамдарың арқылы бұдан 20 жыл бұрын ол үйдің қожайынының кім болғанын анықта. Онымен Нұрай айналысын. Қазір ол криминалистика негіздері деген кітап оқып жүр ғой. Бір сұмдық детектив болмақшы. Ал мен керек кезде көмектесіп беремін. Оның үстіне қазір қолым бос емес. Айдын, біз ойнап жүрген жоқпыз ғой. Нұрай менен ерегіскеніңде шаруам жоқ. Жарайды, тексеріп берейін бәрі. Айдын, маған ана қоянды әкеп берші. Қандай қоян? Әсияның шкафтан тауып алған ойыншығын айтам. Жарайды, оны әкеп берейін. Мен кет. Нұрай Әсиядан шкафтан тауып алған жұмсақ қоянды бере тұрғын сұрайды. Сөйтсе, кейде ол ойыншықпен қызы салтанат ойнайды екен. Одан басқа да ойнайтын біреуі бар боп шықты. Жақсы. Асия, маған қызыңыздың жұмсақ ойыншығы керек. Салтанат, Нұрай айтсаң, жұмсақ қоянды уақытша бере қойшы қызым. Ол қайда? Білмеймін, анау алды. Анау дегенің кім? Анауың кім, қызым? Айтшы, ешкім саған ұрыспайды. Салтанат үнемі бірденен ойынан шығарып жүреді. Солай ма, қызым? Бір жерге қойған шығар. Балалар бөлмесінде болса, өзіміз деп тауып көрейін. Әрине. Нұрай бөлменің алдында түсініксіз біреуге қарсы ұшырасады. Ол әйел адамның аруағы еді. Ойыншықты қорғап жүргенде сол сияқты. Онысы бекер емес. Өйткені Закираның сұрақтарының бар жауабы сонда еді.
Мен жұмысымнан айрылып қалам ғой. Соны неге түсінбейсің? Сен әлі де жұмысыңды ойлап тұрсың ба? Шын ба? Жолпан, егер ол әлінді ойдан шығарса? Сен сонда өз балаңа сенбейсің. Алана Жексұрынға сенесің, е? Өйткен ол. Өйткен ол. Мам, менің жақсы жаңалығым бар. Түу, ойымды бұзып жібердің қой. Кешіріңізші, бірақ бұл срочно. Асия мен Азаматқа үйін сатқан Садықовша, сол психодиспансердің главврач екен. Содан? Содан, одан алған бұрынғы үйдің қожайыны Қайрат Исаев соның пациенті болған. Түсінікті, үй жайында махинация болған. А, жоқ, олай емес. Бұл жерде бәрі заңды түрде зацепка жоқ. Бірақ мен оны сәл қорқытып жібергенім, бүкіл шындықты айтып берді. Содан кейін не болды? Содан былай, Қайраттың әйелі Шолпан, оның аяғы ауыр болған. Кейін ол жоғалып кеткен. Любовнигімен бірге қашып кеткен бе, или... Короче, главврач ол жайында ештеңе білмейді. Содан соң ана Қайрат қатты ішіп кеткен ғой. Содан соң запойға түсіп, психдиспансерден бірақ шықты ғой. Дәл солай. Ұлы ше, олардың ұлы бар еді ғой. А, Садықов бала жайында ештеңе білмейді. Ол тексеріп көрген. Ну, егер енді Қайраттың мұрагерлері бар болатын болса, одан үйде тартып алмас еді ғой. Өйткені ол. Иә. Өйткені ол. Өйткені. Өйткені ол туған балалар емес. Асырап алған. Үгей әкесін психдиспансерге өткізген соң, оны қамқоршы құқығынан айырған. Исаевтың баласы жайлы бірдеңе біле аласың ба? Ол қайды екен? Оны тірі деп ойлайсыз ба? Мүмкін. Бір жас отбасы 20 жыл бойы ешкім тұрмаған үйді сатып алған. Әсия алғашқы келгенін-ақ бұл үйден аруақтарды көре бастайды. Олар бір қайғылы жағдайды бастарынан өткерген. Тылсым елес ол үйде адам өлтіргенін көрсетеді. Куәгерлер бұрын тұрған әйелдің жоғалып кеткен, күйеуінің психодиспансерде қайтыс болғанын айтады. Куәгер баланы іздеп табуға бола ма? Өз құпиясын ашу үшін аруақтар неге Әсияны таңдады? Бұл үйге көшіп келген жаңа тұрғындарды алда қандай қауіп күтіп тұр? Артынша Әсияның көзіне көрінген қорқынышты аруақ, бұрын бұл үйде тұрған әйел жоғалып кетті деген әңгімені жоққа шығарғандай болады. Алтын қызым қайда жасырынып қалды? Оны қайдан іздесем екен? Құдайым-ай, енді қайтсем екен? Мұнда да жоқ. Менің тәттім қайда? Қайда жасырылып қалған? Сен мұнда не ғып жүрсің, а? Оның өтірік айтпағанын біліп ем. Баған хайуан. Өскірге жатырсың! Thank you.
жерде болған. Оны осы бөлмеде өлтірген. Ай! Мама! Мама! Сізге не болды? Телефонды да бер шүкінім. Алло, скорая. Менің аяғым ауыр еді. Менен қан кетіп жатыр. Тезірек келіңіздерші. Әсияның ауруханаға түсіп қалғанын білген Нұрай бірден ауруханаға барады. Онда Әсияның анасы Жанерке бар еді. Ол жерде тағы бір жаңалық күтіп тұрған болады. Тұрыңызшы. Мен частный детектив едім. Бір кісінің өлімін зерттеп жүрмін. Маған сол туралы ақпарат бере аласыз ба? Жақсы. Кейінірек сөйлесек. Сәл тоса тұрыңыз, мен қазір кіріп сөйлесіп шығайын. Сосын бір жерге барып кофе ішеміз. Жарайды. Тағы да кофе. Значит, былай. Исаевтар ешқандай да ол баланы асырап алмаған. Ал біздің клиентіміздің көзіне көрінген нәрсе ол галлюцинация. Түсінсем бермесін. Бұл жерде бір қызды, яғни Дара деген қызды асырап алған деп жазылған. Я, бірақ оны кейін детдомға қайта өткізген. Себебі оны асырап алған анасы жоғалып кеткен, ал әкесі андай жағдайға тап болған. Е, сосын. Сосын ол қызды басқа біреулер асырап алған ба сонда? Е, тек детдомдағылар оны кім асырап алғанын айтпай отыр. Конфиденциально дейді. Енді менің ашық көздерден тапқан бар информациям осы. Бұл қызды табуымыз керек, балам. Себеп шкафқа тығылған баланың кім екенін бізге осы дараған айтып бере алады. Короче, Жанеркенің қаны 4-ші группа отрицательный екен. Әкесі сондай, ал ондай ата-аналардан туылған балалар 2-ші, 3-ші, 4-ші группаның қаны болып туылады екен. Түсінесіздер ме? Тек 1-ші емес. Нұрай. Сен де бәрі жақсы ма? Жақсы. Мен таныстармен байланыс орнатып жатырмын. Детективтің жұмысында ең маңызды сол ғой. Бірақ мен де сұлумен лаборант Рустамның, Асияның балықшы көршісінің, ауруханадағы врачтың кофе ішкісі келеді. Айтпақшы қанның группасын содан білдім. Короче, байланыс орнаттым. Ең басы миым жұмыс істеп тұр. Бірақ ұйықтаған жоқ. Так, стоп. Қан не стақ? Айдын, сенің миың жай ойланады. Мен Асияның қанын айтам. Түсінесіздер ме? Оның ата-анасы асырап алған, ал Ася ол туралы білмейді. Асырап алған де. Нұрай, мен айтқан ойыншықта келдің бе? Иә, міне. Мамам беспроводной интернет гос. Ол маған бұл ойыншықтың кімге тиесілі екендігін айтты. Яғни Дара есімді қызға. Әсияға. Әсия менен Дара екеу бір адам. Білесіндер ма? Не болып кетті өзі? Басымды қатыр жібердіңіздер ғой екеуіңіз екі жақтан. Енді бұл істі қайтадан басынан көтеруге керек болып тұр. Мен ана Бауыржанға хабарласайын. Хабарласпай қой, өзім хабарласам. Мен қазір бара жатырмын.
мына қызға не болған? Тағы да біраз су ішіп алу керек еді ғой. Нұрай бірден полицияға барады. Бауыржан оған қуана көмектеседі. Бірақ бір қиындық туындайды. Бізге жиі келіп тұрмайсың ба? Ой, Шолпан Исаеваның шаруасы не болып жатыр? Ол көл маңындағы үйден жоғалып кеткен еді. Ал оның күйеуі қайғысына шыдамай жынданып кеткен. 20 жыл бұрын. 20 жыл бұрын ба? Мхм. One момент. Оцифровка жасалмаған екен. Қызық. Қазір. Малика, архивтан 2002 жылы бірсі тауып бере аласың ба? Шолпан Исаева деген әйелдіңіз. Иә, күтем. Нұрай, Нұрай, ескісті қобарып қайтесің. Жаңа деректер табылды. Шолпан Исаеваны өлтіріп кетуі мүмкін. Қас. Алло, я? Аха, түсінікті. Мәс саған. Білмеппін. Ол кезде бастығы кім болған екен? Түсінікті, рахмет. Өкінішке орай, мен саған көмектесе алмаймын. 2002 жылы отделда өрт шыққан екен. Сол кезде барлық документтер өртеніп кеткен. Солай ма? Ол кезде не болғанын білуге мүмкіндік жоқ па? Бұрын Рая отделдің бастығы болған Темірлан Исахановпен сөйлесіп көр. Соның есінде шығар. Қазір мен саған оның адресін жазып берейін. Темірлан дейсіз бе? Иә, ол балықшы. Көлдің жанына барсаң табасың. Темірлан. Керек жоқ. Мен бұны қайдан табу керектігін білем. Ондай болса кофе ішейік. Маған да керегі сол еді. Аяғы ауыр Әсия жұмбаққа толы үйде тұрам деп бекер ұмтылмапты. Сөйтсе ол бала күнінде бұл үйде тұрған екен. Бірақ өзін асырап алған отбасы туралы да, үнемі шкафта жасырынып отыратын ұл бала туралы да есінде ештеңе қалмаған. Дәл қазір Әсия өзінің психикасында өшпес жарақат қалдырған сол бір қайғылы күні не болғанын есіне түсіруге тырысады. Шкафтағы бала Әсияның кімі? Оның тағдыры қалай қалыптасты? Кішкентай Салтанат пен оның әжесі Шолпанды алда қандай қауіп күтіп тұр? Кел. Бір қуаныштысы Әсия тез сауығып кетті. Ауруханадан шыға салысымен Закира оны үйіне шақырады. Ақыры жұмбақтың шешуі табылғандай болды. Біреуінен басқасы. Үйіңізде паранормальный бірдеңе болған. Ауыр қылмыс жасалынған жерде ондай болады. Бірақ сізге көрініп жүрген нәрсе тек елес емес, өткен шақта болған оқиға. Біз шкафта болған баланы анықтауымыз керек. Сонда ғана сізге кісі өлтірген қылмыскер есіңізге түсуі мүмкін. Жоқ, мен қанша тырыссам да оның бет жүзін көре алмадым. Бар көргенім сол ғана. Онда бірге қарайық. Кәні, қолыңыз суға салыңыз. Үхі. Көзіңізді жұмыңыз. Иә. Тек сол күн жайлы ғана ойланыңыз. Не көрдіңіз? Ол баланы. Ол ойыншық қоянмен ойнап отыр. Иә. Үйде тағы біреулер бар ма? Жоқ. Мамасы магазинге кетті.
Бала жалғыз. Мхм. Тоқтаңыз. Біреу аулаға кіріп келе жатыр. Мама! Ау, үйде біреу бар ма? Асия, сен қайдасың балапаным? Қайда жасырынып қалдың? Асия, қызым қайдасың? Қашауымды ұмытып кетіппін ғой. Асия, сен мұнда неғып жүрсің? Қайрат іздеп келген ғой. Балалардың бөлмесінен бе? Шолпан, бәрі сен ойлағандағыдай емес. Мен... Қызымның өтірік айтпағанын біліп ем. Хайуан, мен сені түрменің түбінде шыртып өлтіремін, түсінді ме? Есіме түсті. О, құдайым, сұмдық қой бұл. Не деген сұмдық? Е, не есіңізге түсті, Асия? Ол бала емес. Менмін. Мен шашымды қиып тастап, маған ол баланың киімін әперіңіздер дейтінмін. Е? Өткен анаға мен ұнатпаса екен дейтінмін. Бұл жақсы емес. Әрине жақсы емес. Ол маньяк қой, педофил. 6 жасымда. Ол маған неше түрлі қорлық көрсетті. Мынау не? Су белгі беріп жатыр. Бұл оқиға тағы қайталануы мүмкін. Ол адам тағы келеді. Немене? Жоқ. Құдай сақтасын. Салтанат пен мама үйде жалғыз еді. Күйеуім кетіп қалған. Иә, Нұрай жақын маңда шығар. Сен уайымды ма? Құрсағыңдағы балаңды ойла, қызым. Алло, Закира тәте, мен келдім. Я бұрынғы участковый дүние жақын жерде. Я мен да көл маңына келбедім. Ол кісі жоқ екен. Мен тез... Құдай сақтасын. Әже бізге тыныш өтір деп айтты. Мен тәп-тәтті қызым қайда екен? Қайда жасырынып қалды екен? Өз қайда екен? Қап! Құдайға шүкір! Алло, Бауыржан? Иә, срочно көмегің керек. Жиырма жыл бұрын мамасына көрсеткенін көрсетейін дедің ба оңбаған? Жібер оны. Мәйітті жасырып, бәрін өртеп жібер оңай ғой. Қаш, Салтанат. Қаш! Жібер! Қол көтер. Маған өзі тиісті. Көзің қараш қып қызыл наркоманка. Қалған учаскеге барғасын айтасың. Қалайсың, Нұрай? Көзің қызарып кетіпті ғой. Салтанат қайда? Жаңа көмекшімен машинада отыр. Жүр. СМС сергезіне жазған дұрыс болды, Нұрай. Учаскеден келген болсам үлгермес едім. Ол кезде не боларым?
бір Құдай білсін. Мен оны жазған жоқпын. Қалай жазған жоқсың? Міне қара, тез кел деп өзің геолокация жібергенсің. Мен оны жіберген жоқпын. Қызық. Бауыр детдомдағы бүкіл документация көтерді. Енді біз Асияның бұған дейін әр уақыт емес, өзінің өткен бұрынғы өмірін көрген білеміз. Біз оны бұрыннан білетінбіз. Аймам, сізде дәлел болған жоқ қой? Ана табақтағы суға қарап, сөх дегеніңізді біз іске тірке алмаймыз. Жарайды, денесін тапты ма? Соны айтшы. Е, тапты. Тек денесін емес, сүйектерін тапты. Сон шама жыл бойы сол жерге барып, балық аулап жүрген бе сонда? Е, нервісі мықты екен. Мен оған таң қалам. Бірақ енді тәртібі қатаң колонияда ондай нерв керек болады. Е. Ой, мен ұйықтап қалдым ба? Аха. Мама, кухняға барып келем дегенше, 1-2-3 секундтың ішінде ұйықтап қалдым. Кешіріңіздер, енді мен детектив болмаймын. Фигуранттардың бәріне шындықты айтқызып, кофе ішем дегенде барлық энергиям кетіп қалды. Айттым ғой мен саған. Бірақ сен ол міндеттердің бәрін жақсы орындап шықтың. Молодец. Дұрыс.